Таңғы асқа тәтті құймақ әзірлеу үшін таза бос бөтелкеге сүт, сұйық май, жұмыртқа, ұн қосып жақсылап араластырып, қызып тұрған табаға құйсаңыз, бір келке әдемі форма шығады. Сондай-ақ жұмыртқаны небәрі 1 минут ішінде қысқа толқынды пешке пісіріп алуға болады. Ал кешкі асқа әзірлеген тауығыңыз тым майлы боп кетсе, майлыққа мұз салып сүртіп көріңіз. Дәл осы тұмша пеште піскен тоқаштарыңыздың асты күйіп қалса, қарайған жерін сәл үккіштен өткізіп алсаңыз болғаны. Шанышқы мен балғаны бір-біріне жабыстырып, етті ұрғылап, қолдан дәмді стейк әзірлеңіз. Қолыңыз май болып қалмау үшін ыдыстың сырты майлықпен орап қою керек. Және матадан тігілген дастарханға май тамып кеткенде, жүгері онымен құрғатып, шаң сорғышпен сүртіп алыңыз. Лимон шырынын үйдегі босаған ыдыстың көмегімен де алуға болады. Банка ашалмай жатсаңыз, оны төңкеріп, жылы суға 15 секундқа салып қойыңыз. Фольга мен үтіктің көмегімен қалташаларды қайта бекітіп қоюға болады. Ас үйге арналған кеңестеріміз кәделеріңізге жарасын.